Қытайда тұрғын үйдің бағасы төмендеді. Әсіресе елдегі ірі инвесторлар жылжымайтын мүлікті тез арада сатуға тырысуда. Шанхайдың қор биржасындағы дағдарыс маусым айының ортасында басталған болатын. Соңғы 3 аптада қор индексі 30%-ға құлаған. Бағаның құлдырауын тежеу үшін билік акцияларды сатуға тыйым салды. Қазір Қытайдың ашық компанияларындағы үлесі 5%-ға жетпейтіндер ғана өз акцияларын саудалай алады. Осыған дейін көршілес елде қымбат үйге деген сұраныс тек өсіп келген. Бірақ ана Шанхай қаласында баға жарты жылда 17,5%-ға көтерілген.